Алматының Папилешке Шырам есімді атыменен Арман бауырымыздың баптауындағы Сәйгүлік. Жоғарғы мәреге Алты Алашқа белгілі киелі түркістандық Бақтыбай шабандоз тастады, қадірменді ағайын. Бәрекелді, міне, тамаша. Көкпарды алып келіңіздер, жігіттер, көкпарды ауыстырамыз, міне. Сәл сабыр қылайық. Мұсылман мәреге керемет тұлпарлардың егесі, қазыналы қария байлар жандар Қанай Ережеп ақсақалдың жаңа Барзо есімді атыменен. Төменгі мәреге Алты Алашқа белгілі Түлкібастан келген Жұлдызхан Қайырбек шабандоз тастады, қадірменді ағайын. Бәрекелді, мына ат егесі шабандоз, мына мақтау қағаз, мына төс белгі, қадірменді ағайын. Кереметті тұлпарлардың егесі, шырайлы Шымкент қаласынан келген байлар жандар Шайхан қажы ағамыздың Айтулы Байтөре есімді тұлпарыменен Бағлан Жақсылық бауырларымыздың баптауындағы жар Бағлан Жарылқасын бауырларымыздың баптауындағы Сәйгүлік. Жоғарғы мәреге Жаманғали шабандоз тастады, ағайын. Бәрекелді, 150 000 теңге бар боласыздар. Бір өгіз, 1 миллион теңге, бір түйе, сегіз өгіз салымға Қазығұрттан келген Ғафур палуан көкеміздің баласы Жантөре шабандоз тастады, қадірменді ағайын. Жоғарғы мәреге кереметті сәйгүліктердің егесі, айтулы атбегі, шырайлы Шымкент қаласынан келген Камшат ресторанының егесі, Камшат ресторанының егесі Ертаев Жарас ағамыздың Пуржина есімді атыменен 1 миллион теңге, бір автомашина Гольф, бір түйе, сегіз өгіз салымға бүгінгі көкпарымыздың бас жүлдесіне Ғафур палуан көкеміздің баласы Жантөре, Жантөре, Жантөре шабандоз тастады, қадірменді ағайын. Доғанша болақ, доғанша болақ. Өзіне берсекші, өзіне, өзіне.